Амансыздар ма? Тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурда аудармашы Самал Нұрым. Алдымен аңдату. Кенеден келген қауіп, Қызылордада жас өспірім Конго Қырым қызбасымен реанимацияға түсіп қалды. Жақында ғана Шымкентте 61 жастағы ер адам кене шыққанын көз жұмған еді. Қалай сақтану керек? Газ қымбаттайды, бірақ баға бірден емес кезең-кезеңмен көтеріледі. Үкімет бұл шешімге не үшін келіп отыр? Тапшылық болмай ма? Сусыз қалмау үшін үнемдеу керек. Экологтар Қазақстанда су пайдаланудың ережелерін енгізген жөн дейді. Өзбекстан, мысалы, адам баласы күніне 200 литрден аспа көреді деген сондай норма қойып отыр. Тапшылықты болдырмаудың тағы қандай амалы бар? Екі бірдей жеңіс. Жас өспірімдер арасында әлем бойынша 15-ші ракетка Әмір Омарханов ресейлік қарсыласын ұтты. Ал Григорий Ломакин норвегиялық спортшыны жеңді. Астанадағы президент кубогы қалай өтіп жатыр? Жылдық инфляция бәсеңдеді. Бұл туралы президент қабылдауында болған ұлттық банк төрағасы айтты. Тимур Сүлейменов жарты жылдықта жүзеге асырылған ақша кредит саясатының қорытындысы туралы есеп берді. Қазақстандағы және әлемдегі экономикалық жағдайдың дамуы, инфляцияның қарқыны және оны тұрақтандыру шаралары жөнінде де баяндады. Ұлттық төлем жүйесі мен ашық банкинг принциптерін дамыту және қазақстандықтардың қаржысын алаяқтардан қорғау үшін антифрод орталық құру жобалары туралы да айтты. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банктің қызметіне, соның ішінде инфляцияны одан әрі тұрақтандыру және цифрлық қаржылық инфрақұрылым жасау жөнінде бірқатар тапсырма берді. Елімізде газ қымбаттайды, бірақ баға бірден емес кезең-кезеңмен көтерілмек. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында энергетика министрі айтты. Алмасадам Сәтқалиевтің сөзінше, біздегі баға өзгелдерге қарағанда әлдеқайда төмен. 54-86 теңгенің аралығында, ал Ресейде 132, Әзербайжанда 171, Тәжікстанда 273 теңге. Салдарынан еліміздің көгілдір отыны басқа мемлекеттерге заңсыз экспортталып жатыр. Оның үстіне газдың өзіндік құны да әлдеқайда жоғары. Сондықтан баға алдағы 3 жылда сәл көтеріледі. Сондай-ақ елімізді газбен қамту мәселесі де сөз болды. Сәтқалиевтің айтуынша, қазір халықтың 60%-на көгілдір отын қол жетімді. Көрсеткішті арттыру үшін алдағы бірнеше жылда газ құбырлары тартылмақ. Олар Бейнеу, Бозой, Шымкент, Ақтөбе, Қостанай және Талдықорған, Үшарал. Ал биыл газдандыру жұмыстарына 200 миллиард теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Ол 300 мыңдай отбасыны көгілдір отынмен қамтуға мүмкіндік береді. Қуат көздерін арттыру үшін инфрақұрылымды жаңғыртуды және газды барлау мен қайта өңдеуге инвестициялар тартуды жеделдету қажет. Үкіметке азаматтардан газбен жабдықтау мәселесіне қатысты көптеген арыз шағымдар келіп түсуде. Тиісті мекемелер бірінші кезекте халыққа сапалы қызмет көрсетуге жұмылдырылуы қажет. Туындаған проблемаларды дереу шешу керек. Сондай Қазақстан көршілдермен газ транзитін арттырмақ. Қазір Ресей газы жеріміз арқылы Өзбекстанға тасымалданады. Енді Қырғызстанға да жеткізу мәселесі пысықталып жатыр. Ал биыл елімізде газ өндіру көлемі 3%-ке артып, 60 миллиард 500 миллион текше метрге жетеді. Тапшылыққа жол бермей экспорттық әлеуетті арттыру үшін 2030 жылға дейін көгілдір отынды өңдейтін 4 зауыт салу жоспарланған. Олар Қашаған және Қарашығанақ кен орындарының шикізаты негізінде жұмыс істемек. Қазір кәсіпорынның бірін тұрғызу үшін қатарлық инвестормен келісім жасалған. Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы Мерген ауылында 13 жастағы 3 қыз бала суға батып кетті. Оқиға Жайық өзені жағасында болған. Құтқарушылардың айтуынша қыздар шомылуға тыйым салынған жерде суға түскен. Үшеуі де бір сыныпта оқыған. Жыл басынан бері өңірде 6 адам суға кетіп көз жұмған. Олардың 4-і бала. Біздің құтқарушылармен іздестіру құтқару жұмыстары жүргізілген болатын. Жұмыстар нәтижесінде Жайық өзенінен белгілеген жерде шомылу кезінде суға батып кеткен 3 кәмелет жасына толмаған қыз баланың денесі табылған болатын. Су айдындарында қауіпсіздік қағидаларын қатаң түрде сақтаңыздар. Белгіленбеген, рұқсат етілмеген жерлерде шомылмаңыздар. Балаларды қараусыз қалдырмаңыздар.
Алматыда тағы да автобус апатқа ұшырады. Бұл жолы Наурызбай ауданындағы Әшімов көшесінің бойымен келе жатқан жүк көлігі аялдамаға тоқтаған нөмірі 137-ші бағыттың автобусын соққан. Дәл сол сәтте автобус жүргізушісі жолаушыларды түсіру үшін есікті ашып үлгермеген. Қатты соққы салдарынан қоғамдық көлік жол шетіне шығып, жеке тұрғын үйдің қоршауына соғылған. Дүрсілдеген дауыс шыққан соң мен үйден тез шыққанда қарадым. Айналада жараланған адамдар, полиция қызметкерлері және үйдің алдында автобус тұрған. Жерде жатқан бір адам болған, қалғандары сау болған. Апаттан кейін 9 адам шұғыл нөмірі 7-ші қалалық ауруханаға жеткізілген. Медициналық тексерістен соң көбі үйлеріне қайтқан, ал екі жолаушының халі ауыр дейді дәрігерлер. Қазір полиция жол көлік оқиғасын мән-жайын анықтап жатыр. Әзірге қылмыстық іс қозғалған жоқ. Оңтүстік өңірлерде кенеден кесел өршіді. Қызылорда облысы мен Шымкент қаласында қырымғанды безгегінен екі адам қайтыс болды. Одан өзге Қызылорда облысында тағы 7 тұрғын кене энцефалитіне шалдыққан. Аймақтағы ахуалды Әділбек Серікұлы баяндайды. Жазғы маусым зиянкестердің қозатын кезеңі. Бүгінге дейін облыста 891 адамды кене шағып, медициналық көмекке жүгінген. Бұл жағымсыз статистика өткен жылмен салыстырғанда біршама өскен. Ал ауру тасымалдағыш жәндіктерден зардап шеккендердің көбі егін мал шаруашылығымен айналысатын тұрғындар. Жаңа Қорған ауданы Жайылма ауылында бірер күн бұрын 2008 жылғы жасөспірім кене шағып ауыр халде ауруханаға түскен. Конго-қырым қанды безгегіне шалдыққан балаға дер кезінде ем-дом жасалып, дәрігерлер аман алып қалды. Қазіргі таңда жұқпалы аурулар бөлімінде қырым қанды геморрагиялық қысқасы диагнозымен ем алып жатыр. Жағдайы ауыр, тұрақты, динамикада. Емін қабылдап жатыр. Өкінішке орай Шел ауданында кенеден кесел жұқтырған ер адам ажал құшты. Ал Шымкентте 61 жастағы азаматты дәрігерлер аман алып қала алмады. Сайрам ауданының тұрғыны мал бағып жүргенде кене шаққан білгенімен дәрігерге қаралмаған. Ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілген науқас жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Қауіпті кеселді жұқтыру мүмкін деген күдікпен бір жасөспірім дәрігерлердің бақылауында. Қазір таңда бүгінгі бір науқас жатыр. Ол 12 жасар бала. Қазір жағдайы тұрақты. Жатқанына 8 күн болды, негізі протокол бойынша 14 күнге дейін бақылап, үйіне шығаруға. Қазір жағдайы орташа ауырлықта. Індет тасымалдайтын кенелердің ошағы ретінде Қызылорда облысында 115 елді мекен нақтыланған. Жыл сайын көктем күз айларында залалсыздандыру жұмыстары жүргізілгенімен зиянкестер одан азаяр емес. Тіпті ауру қоздырғыш кенелердің түрі көбейіп бара жатқаны мамандарды алаңдатып отыр. 10 шақты 10-нан да аса жыл бұрын бізде есепте осы кененің аурудың қоздырғышын тасымалдайтын. 6 түр, 8 түр бар десек, бүгінгі күні энтомолог мамандарының айтуынша 16 түр бар біздің. Екі еседен астам түрлер көбейіп отыр. Эпидемиологтар тұрғындарды табиғат аясында демалуға шыққанда және қора-қопсыда жұмыс дегенде кенеден сақ болуға жеттігін ескертеді. Егер зиянкес шаққан жағдайда дереу медициналық көмекке жүгіну керек дейді мамандар. Әділбек Серікұлы, Ғани Қалмахан, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Шымкентте санитарлық шектеу енгізілді. Себебі мегаполистің екі аумағында ірі қара мен уақ малдан бруцеллез анықталды. Енді шаһардағы Қайнарбұлақ саяжайы және Тельман бөлімшесі аумағында індеттің таралуы тоқтағанша сырттан мал әкелуге және шығаруға қатаң тыйым салынады. Бруцеллез анықталған аумақтар залалсыздандырылып жатыр. Атылған шектеу барысында осы аумақтағы барлық жанды тіркелген ауыл шаруашылық жануарларына қайтадан диагностикалық тексерулер жүргізіледі. Егер осы диагностикалық тексерулер нәтижесінде ешқандай жанды бруцеллезге оң нәтиже көрсетпеген жағдайда бұл шектеу іс-шаралары алып тасталады. Алматыда ірі базарлардың бірінен өрт шықты. Қазір мамандар Мизам сауда нысанындағы аспалы шамдар сақталған екі қабатты қоймадағы қызыл жалынды сөндіріп жатыр. Оқиға орнынан әріптесім Айдана Қуантхан тікелей шығуға дайын. Айдана, кеш жарық, өрт толықтай өшірілді ме? Әлбина, біз қазір өрт болған аумақта тұрмыз. Алапат өрттің ауқымдылығы соншалықты, будақтаған түтін қаланың барлық ауданынан көрінді. Ал қызыл жалының тұтанғаны туралы хабарлама төтенше жағдайлар департаментіне кешкі 5-тер шамасында түскен. Өрт сөндірушілер мұнда 5 минутта жеткен. Қазір аумақ қоршаулы, ешкімді өткізбей жатыр. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін 100-ден астам адам мен 25-ке жуық техника жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек бір тікұшақ
ұшақ жұмылдырылды. Әуеден бірнеше рет су төгілді. Өрт алдын ала 1600 шаршы метр алаңда оқшауланды. Ал әзірге қызыл жалының нақты неден шыққаны белгісіз. Мамандар найзағай түсуі де мүмкін деген болжам айтуда. Адамдар дін аман. Альбина, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Алматыдағы өрт жайлы Айдана Қуанхан баяндап берді. Ал Оралдағы базарда газ баллоны жарылғаннан зардап шеккен бала травматология бөлімде әлі ем алып жатыр. Бір ай бұрын болған оқыс оқиғадан кейін облыстық балалар ауруханасына 17 және 15 жастағы екі жасөспірім түскен еді. Денесінің 75% күйік шалған 17 жастағы ер балаға тағы операция жасалды. Ал екіншісі ауруханадан шықты. Сондай-ақ жарылыс пен өрттен зардап шеккен 7 ересек адам қалалық ауруханада қажетті ем-дом алып үйлеріне жіберілді. Денесінің 91% күйік шалған ер адамда аман қалды. Оқиға Құрбан айт күні ел ырысы базарының аумағында қойдың басын үйтуге арналған жерде болған еді. Газ баллоны жарылып өрт тұтанды. Қазір тергеу жүріп жатыр. 2009 жылғы пациент ол 2 жұмадан кейін біздің отделеңден шығарылды амбулаторлық наблюденияға. 2007 жылғы пациент 2-3 жұмадан кейін операция өткізілді аутодермопластика. Қазіргі кезде ол біздің отделеңде жатыр. Сол пациент емін алып жатыр. Бұйырса 2 аптадан кейін шығаратын боларымыз ол пациентті. Жағдайы қазір орташа. Жалғастырайық. АқШ республикалық партиясы Дональд Трампты президенттікке ресми түрде ұсынды. Мұндай шешім осы партияның 4 күндік съезінде қабылданды. Трамптың өзі болса вице-президенттікке Джеймс Вэнсті таңдаған. Дегенмен күздегі сайлауда кімнің жеңетінін болжау қиын. Соңғы сауалнама қорытынсына қарағанда Трамп пен Байденнің мүмкіндігі бірдей. Нақтылай кетсек, бұл зерттеу Трампқа оқ атылғанға дейін жүргізілді. Дональд Трамп өзіне қастандық жасалғаннан кейін алғаш рет көпшілік алдына шықты. Ол Висконсин штатының Милуоки қаласында ашылған республикалық партия съезіне барды. Жиында Трамп президенттікке ресми түрде кандидат ретінде ұсынылды. Бұның алдында Трамп вице-президенттікке сенатор Джеймс Вэнсті таңдағанын жариялады. Естеріңізге сала кетсек, жақында Пенсильваниядағы митинг кезінде Трампқа оқ атылды. Сол шабуылдан оның бір құлағы жараланғаны белгілі. Трампқа қастандық бәріміздің бірлігімізді нығайтты. Партияның ауызбірлігі күшейді. Біз осы үміткерді сайлаймыз деген ұйғарымға келдік. Трамптың айналасына топтасамыз енді. Трамп президент болсам вице-президент етемін деген Венске қазір әлем назары ерекше. Себебі қарашада республикалық үміткер жеңіс тұғырынан көрініп жатса, бұл саясаткер Құрама Штаттарда екінші адамға айналады. Венс әйгілі ел құқық мектебінің түлегі. Бір кездері Трампты нақұрыс бейбақ американың Гитлері деп көпке танылды. Кейін Венс сол сөздерін қайтып алып Трамптан кешірім сұрады. Экс-президент кешірді, сайлауға түсу ниетін қолдады. Венс сенатор атанды. Менің ойымша президенттің өзімен жұмыс істей алатын адамды таңдағаны маңызды. Орынбасарлыққа кандидаттардың барлығы өте жақсы адамдар, бірақ Венс үшін өте қуаныштымыз. 39 жастағы Венс, 78 жастағы Трамп, 81-дегі Байден тәрізді қарттар басынайтын сайлауда жас толқынатынан өкілді кетпек. Ол қазіргі демократ, вице-президент 59 жастағы Камала Харристің орнын басудан үмітті. Айта кетсек, ақшыта президенттік сайлау қарашаның 5-інде өтеді. Рейтер мен Ипсос компаниялары шілдеде жүргізген сауалнама қорытындысына қарағанда Байден мен Трамптың рейтингі қазір бірдей. Екеуінде респонденттердің шамамен 40% қолдап отыр. Арыстан Ысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ел жаңалықтарын оралайық. Тұрғын үй сатып алу мақсатындағы бір жолғы зейнетақы төлемдерінің депозитте сақталу мерзімі ұзарды. Бұрын отбасы банк депозиттерінде қаражатты жинақтау мерзімі 3 жыл болса, енді 6 жылға дейінгі уақытта пайдалануға болады. Бұл туралы өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өкілдері хабарлады. Бұдан бөлек депозитті ерлі-зайыптыларға немесе жақын туыстарына беру де көзделген, бірақ үшінші тұлғаларға берілмейді. Бұйрық ресми жарияланғаннан кейін 10 күннен соң күшіне енеді. Елімізде шегіртке жайлаған аумақтағы кеңеуі мүмкін, себебі ауа райының қолайсыздығына байланысты кей өңірлерде жәндіктерді улау кейінге шегерілген. Бұл жайында Айя Мүтәлі экономика жаңалықтарында айтып береді. Айя, мұндай қауіп қай өңірлерге төнген? Кешірек, Альбина, иә, мұндай қауіп Ақтөбе, Қостанай облыстарында бар. Мұнда нөсер жауын жауып, қатты жел соғуына байланысты зиянкестерді улау жұмыстары кейінге шегерілген. Осы және өзге де ақпараттар экономика жаңалықтарында.
Шегірткемен күреске бұл 8,1 миллиард тенге бөлінеді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша, оның 4,2 миллиарды республикалық бюджеттен, 3,9 миллиард тенге үкімет резервінен қарастырылған. Жалпы соңғы 5 жылда шегірткемен күреске бөлінетін қаржы көлемі 15 есе өсті, себебі зиянкестердің тарал аумағы жылдан жылға артып келеді. 2020 жылы 500 000 гектар аумақты жайласа, бұл 2,5 миллион гектар жерге таралған. Қазір соның басым бөлігі тазартылды. Тек Ақтөбе, Қостанай облыстарында нөсер жауын жауып, қатты жел соғуына байланысты олау жұмыстары кейінге шегерілген. Банкрот деп танылған азаматтар 3 жыл бойы мемлекеттік кірістер департаментінің бақылауында болады. Тиісті құжат ашық порталында жарияланды. Оған сәйкес несие қарызы кешірілген адамның банктегі жеке деректері мен мемлекеттік және сот органдарындағы мәліметтер базасына ұдайы мониторинг жүргізіледі. Оған мемлекеттік кірістер департаментінің республикалық маңызы бар қалалар мен облыстардағы бөлімшелері жауапты. Соңғы мәлімет бойынша елімізде 13 000-нан астам адам банкрот деп танылған. Ал жалпыға бірдей декларацияны бұйыл 1 миллионнан астам адам тапсырды. Әлі жеке деректерін ұсынбаған 1 миллион 300 мың адам бар. Олары жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары мен олардың жұбайлары. Жалпы алғанда бұйыл 2 миллион 400 мың адам декларация тапсыруы тиіс. Құжат қабылдау мерзімі 15 қыркүйекке дейін аяқталады. Ал декларация тапсырып үлгермегендер немесе тапсырудан әдейі жалтарғандар жауапқа тартылады. Алдымен ескерту жасалады. Заң бұзушылық 1 жыл ішінде тағы қайталанса 55 000 теңге көлемінде айыппұл төлейді. Алтын қымбаттауы мүмкін. Ақш экономикалық болжам агенттігі металдың бағасы 1 унция үшін 3000 долларға дейін өседі деп болжайды. Қазір оның құны 2400 доллардан сәл асады. Сарапшылар бұдан алтынға деген сұраныс артып, инвесторлар жоғары табыс әкелетін активтерге қаржы құюға ұмтылады деп отыр. Ал Дүниежүзілік банк пен басқа да қор биржаларының сарапшылары метал бағасы керісінше 2000 долларға дейін арзандайды деп болжайды. Валюта бағамына тоқталайық. Доллар құбылып тұр. Бүгін қор нарығындағы бір көк қағаздың құны 474 теңге болса, евро 517 теңге. Ал рубль 5 теңге 38 тиыннан сатылып жатыр. Бүгінге маңызды экономикалық жаңалықтар легі осы. Энергия тапшы уақытта ешкімге тәуелді болмау өте маңызды. Бұл Қазақстанның Азаматтық Альянсының президенті Бану Нұрғазиеваның пікірі. Қазақстанның әлеуеті толық жетеді. Атом электростанциясының отыны ол уран. Бізде уран жер бетінде ең бірінші орында тұрмыз. Енді ешкімнен сатып алмай, өзіміздің отынымызден пайдаланамыз. Атом энергоқуаты бұл таза технология жатады. Сол үшін бұны ешқандай жаңағы оның қауіпті деген әңгімесі шын айтқанда ол бос сөз. 32 мемлекетте қазір атом электростанциялары жұмыс істеп, 500-ден астам атом реакторлары тұр қазір. Ал келер жылы Қазақстанда қоқыс өңдейтін бірнеше жоба іске қосылады. Экология және табиғи ресурстар министрлігі осылай деп отыр. Бүгінде инвесторлар ұсынған 37 жоба мақұлданған. 22 кәсіпкермен келісім жасалып, жұмыс басталып кетті. Ел бойынша шығарылатын қатты тұрмыстық қалдықтарды толық кәдеге жарату үшін 94 түрлі жобаны іске асыру қажет екен. Ал жасыл даму компаниясына жиналған қаржы 14 түрлі бағытта жұмсалады. Олардың бірі осы экологиялық зауыттарды іске қосу. Сондықтан экология министрлігі утилизациялық ғалымды қысқарту ұсынысына қарсы. Қазіргі бастамалар бірнеше жылдан кейін нәтижесін көрсетеді, дейді вице-министр Жомарт Әлиев. Мы на следующий год уже будем получать конкретные результаты. Келер жылдан бастап, біз бұл бастамалардың нәтижесін көре бастаймыз. Бекітілген жобалар бойынша 2025 жылы жаңа зауыттар іске қосылады. Бүгінде Қазақстандағы қатты қалдықтардың 24% ғана сұрыпталып, өңделеді десек, келер жылдың аяғына дейін жағдай түбегейлі өзгереді. Осылайша біз барлық өңірлерді қайта өңдеу жобаларын іске асырамыз. Су тапшылығын болдырмау үшін тиісті заңға су қолдану нормасын енгізу қажет. Сала мамандары осындай ұсыныс айтып отыр. Себебі елде 10 жылдан кейін тіршілік нәрі жетпей, жерасты суларын пайдалануымыз мүмкін деген болжам бар.
Бір адам күніне шамамен 200-300 литр суды жаратады. Оңды солды пайдаланады. Тіршілік нәрін үнемдеуді үйренбесек, 10 жылдан кейін суға зәру болуымыз мүмкін, дейді мәжіліс депутаты. Уже через 50 лет. Біріккен ұлттар ұйымының болжамынша, 50 жылдан кейін су тапшылығына байланысты өңір аралық соғыс болуы мүмкін. Қазір кейбір елдер ертеңін ойлап арнайы су сақтайтын резервуарлар салуда. Мұндай қауіп әлем елдерінің бәрінде болған соң, әрбір азамат суды ұтымды пайдаланғаны жөн. Бүгінде Қазақстанның кей өңірінде су жетіспеушілігі байқалады. Тіршілік нәрінің жетіспеушілігін болдырмау үшін пайдаланылған суды қайта өңдеу ісін қолға алып, бұл бағытта жұмысты күшейту керек, дейді сала мамандары. Сондай-ақ су кодексінде су қолдану нормасын енгізу маңызды. Дамыған елдер болсын, дамушы елдер болсын, даже мынау біз Өзбекстан халқын алатын болсақ, мысалға, оларда кәдімгідей норма қойып отыр сол суға. Мысалға, адам баласы күніне тұтынуға, мысалға, 200 литрден аспау керек деген сондай норма қойып отыр. Негізі осы нормаларды енгізгеніміз дұрыс. Жалпы, негізі мынау кәріз суларын пайдаланып, қайтадан өңделу керек, әрине. Елде су өңдейтін нысандар жоқ емес, бар. Бүгінде инфрақұрылымды дамыту қолға алынған. Жерасты су қоры да жетерлік. Сондықтан әзір су тапшылығы болмайды, дейді суға жауапты вице-министр. Орысша айтқанда оборотный, повторный водоснабжение дейміз ғой. Бұл жерде костардан бізде жалпы республика бойынша жалпы бүгін күнге 1,9 кубик миллиард су жаңағы қайта жаңағы өндеуден өтеді. Ауыз суға бізде дефицит жоқ. Я мынау жаңағы мынау батыс өңірлері бар, бірақ ол жерде мынау жерасты су қорларымыз жетеді. Ауыз сумен қамтамасыз етуге. Десе де жерасты суларын беталды қолдануға болмайды, өйткені оны қайта қалыпқа келтіру мүмкін емес, дейді инженер-гидротехник маман. Әр нәрсе өзі қажеттіліктен туады. Бізде мысалға жылдық жерасты су қорымыз 100 текше километр. Соның шамамен 1-1.5% ғана біз ауыз суға, яғни тұрмыс қажетке қолданамыз. Өте аз, да? Біздің халық аз. Біздің аумағымыз үлкен, оны біз мысалы су жоқтықтан көкөніс өсіруге, не өсіруге бізді пайдаланамыз. Оның қажеттілігі жоқ шығанда. IMD әлемдік рейтингісінде Қазақстан лас суды тазарту бойынша 56-шы орында. Яғни елде қолданылған судың 36% өңделеді. Динара Жарқынбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматы облысында америкалық PepsiCo компаниясы Қазақстандағы ірі жобаны қаржыландырады. Қытырлақ картоптан жеңіл тағамдар шығаратын зауыт құны 160 миллион доллар. Алатау қаласында бой көтеретін кәсіпорынның құрылысымен Айдана Қуантхан танысып қайтты. Орталық Азиядағы зауыттың құрылысы 42 айында басталады. Мына 26 гектар аумаққа орналасатын кәсіпорынды 2026 жылы іске қосу көзделген. Оның қуаттылығы жылынан бастапқы кезеңде 16 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Кейіннен өнім көлемі 21 мың тоннаға дейін ұлғайтылып, ішкі нарықты сондай-ақ Орталық Азия елдерін қамтиды. Құрылыс кезеңіне 1000-нан астам адам жұмылдырылса, кәсіпорын іске қосылған соң 350-ге жуық маманды тұрақты жұмыспен қамту көзделген. Помимо этого мы планируем. Бастапқы уақытта компания 66 мың тонна картопты жергілікті шаруалардан сатып алуды көздеп отыр. Кейінірек көлемді ұлғайту жоспарда бар. Сондай-ақ зауыт PepsiCo халықаралық стандарттарға сай бірегей технологиямен жабдықталмақ. Заманауи зауыт қоршаған ортаға зиян келтірмейді. Жаңа кәсіпорынның қалдықтары 100% қайта өңделіп, кәдеге жаратылады. Бірегей өндіріс орнының Алатау қаласында салынуы бекер емес. Бұл аймаққа экономикалық серпін береді. Сондай-ақ жергілікті шаруаларға да демеу болады, дейді қала әкімі. Экспорттық әлеуметімізді өсіреді, салық жағынан да табыстарымыз өседі. Және ең бастысы мына байланысты өнеркәсіп дамиды. Жол картасына сәйкес біз оларға газ құбырын тарту, электр желілерін тарту бойынша және басқа да жұмыстармен көмек жасап жатыр. Компания жобаны қысқа мерзімде іске асыруға мүдделі. Алдағы уақытта PepsiCo компаниясы сұранысқа ие өнім түрлерін шығару үшін тағы да инвестиция салады. Айдана Қуантхан, Ерболат Қуаныш, ұлттық арна, Алматы облысы. Қостанай қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлердің 80% үлгілі санатына жатады. Бұл бірінші кезекте тұрғындардың жауапкершілігінің көрінісі. Дені мүлік иелері бірлестігін құрған. Осы бірлестіктің ортақ шотына төлем жасап, сол қаржыға жөндеу жүргізеді. Ауланы абаттандыру, тазалау, безендіру жұмыстарын тұрғындар өздері атқарады. Ал есік алдындағы гүлмен көмкерілген алаңқайлар алдыңғы буынның еңбегі.
Уже лет 10 занимаемся мы украшением. Он жылдан бері гүл өсіріп, ауланы абаттандырумен айналысып келеміз. 7 жыл бұрын зейнетке шыққасын, бұл жұмысқа бөлетін уақытымыз көбейді. Балаларды да осыған үйретеміз. Тұрған жерін таза ұстау әр адамның міндеті. Таза Қазақстан акциясы аясында қала әкімдігінің өкілдері осындай үлгілі аулаларды көпшілікке таныстырды. Қостанайда 500-ге жуық аула бар, 233 спорт алаңқайы салынған, оның 74-ті балалардыкі. Сонымен қатар балаларға арналған 100-ге тарта ойын алаңы бар. Жалғастырайық, Парижде өтетін 33-ші жазғы олимпиада ойындарын қазақстандық телеарналар тікелей эфирде көрсетеді. 26-шы шілде мен 11-ші тамыз аралығындағы дүбірлі доданы Қазақстан аумағында көрсету құқығын отандық 5 телеарна иеленді. Олардың ішінде Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасы бар. Тікелей эфирді 26 комментатор жүргізеді. Олимпиада ойындар кезінде Қазақстан телерадио корпорациясы мен Хабар агенттігінің арнайы түсірілім топтары жұмыс істейді. Париж олимпиадасына Қазақстан құрамасы 25 спорт түрінен 92 лицензия ұтып алды. Ел атынан 80 спортшы сынға түседі. Ал Испания астанасында Еуропа чемпионатының жеңімпаздарына арналған ауқымды концерт өтті. Оған мыңдаған адам қатысты. Мадрид жұртшылығы ұлттық команданы қалай қарсы алды? Арстан Рысбек жалғастырады. Еуропа чемпионатын 4-ші рет ұтқан Испания құрамасы еліне оралды. Содан кейін Еуро 24-тің жеңімпаздары төбесі ашық автобуспен Мадридтің көшелерімен жүріп өтті. Оларға қошемет көрсеткен жұртта қисап жоқ. Ондаған мың адам. Кейіннен футболшылар Корольдік астанасының қақ жүрегіндегі жеңіс концертіне қатысты. Ел туындай қызыл сары киген халық теңіздей толқыған Сибелес алаңы. Өткен түні бүкіл Испания шаттанды. Ән шырқады, би биледі. Осы ұлт үшін, Испания үшін осындай болып қала берекші. Біз қазіргідей бір тұтас болсақ, күштірекпіз. Жасасын Испания. Испания жексенбіде Англияны 2-1 есебімен жеңді. Оған Микель Ойарсабаль мен Нико Уильямстың арқасында қол жетті. Концертте осы екі ойыншыға құрмет ерекше көрсетілді. Еуропа турнирінің ең жас футболшысы атанған Ямалға да қошемет өте зор. 17 жастағы Ямал матчта жүріп мектеп бітірді. Тағы айта кететін жайт, ойыншылар чемпиондық кубокты тура Берлиндегідей Сибелисте де басына көтерді. Біздің жақсы команда екенімізді жоққа шығаруға болмайды. 7 кездесуден 7 жеңіс. Лайықтымыз әрине. Бәрінен бұрын ұлттық құрама біздің көп ұлтты ел екенімізді көрсетіп берді. Бізді бәрі қуантты. Сондықтан оларға өн не түсіне шыққан тегіне қарамастан бірдей қошемет көрсетіліп жатыр. Осы жолы кубокты ұтқанымызға шаттансақ, келесі жолы осы бірлігімізбен басқа жетістіктерге де қуанарымыз хақ. Осылайша жергілікті тұрғындардың кейбірі құрама мүшелерінің алуандығына риза. Бірқатар сарапшылардың ойынша мұндай адамдардың көптігі тарихи аймақтық және ұлтаралық шиеленіске толы елдің бірлігін күшейтуге үлкен үлес қоса алады. Арсен Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Астанада президент кубогы халықаралық турнир өтіп жатыр. Бүгін ел құрамасынан жекелей сында Григорий Ломакин мен Әмір Омарханов қарсыластарынан басым түсіп, алғашқы жеңістеріне қол жеткізді. Григорий Ломакин 1 сағат 12 минутқа созылған бәсекеде 7-6, 6-4 есебімен ұтты. Ал 17 жастағы әлемнің 15-ші ракеткасы Әмір ресейлік Максим Жуковпен бірге өнер көрсетіп, 6-4 есебімен жеңді. Осылайша ол ATP әлемдік рейтингінде алғашқы 4 ұпайын жинады. Әмір Омарханов ертең жарыстың 2-ші айналымында грузиялық Саба Пурцеладзеге қарсы ойнайды. Халықаралық дода Қазспорт телеарнасынан тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Я играю впервые турнир этой категории. ATP категориясындағы алғашқы турнирім болғандықтан жалпы бастамасы жақсы деп ойлаймын. Ұйымдастырушылардан шақырту алып, осы жарысқа қатысып жатқаныма қуаныштымын. Бүгінгі ойын тамаша өтті. Әрине қобалжыдым. Маңызды жарыс болғандықтан бұл қалыпты нәрсе. Алда әдемі ойын көрсетуге барымды саламын. Мені қолдап, Қарағандыдан да жанкүйерлерім келгенін байқадым. Бұл мені жігерлендіре түсті. Президент кубогы 23 жылдан бері өткізіліп келеді және кәсіби мамандар арасындағы еліміздегі ең беделді теннис турнирлерінің бірі. Биыл 25 елден 120 спортшы қатысып жатыр. Олардың ішінде талай әлемдік жарыста топ жарған спортшылар бар. Солардың бірі тілшімізге сұхбат берді. Tell me please, how important is this race to you? Yeah, it's very important to me. I mean,
Турнирдің маңыздылығы мен үшін өте жоғары. Өзім 5 жасымнан бері теннис ойнайым. Бұл менің кәсібім. Қазақстанға шамамен 5 жыл бұрын президент кубогы үшін келдім. Міне биыл да тартысты ойынға қатыстым. Маған жарыс ұнады. Ойыншылар үшін мұнда барлық жағдай жасалған. Мен қазақстандық теннисшілердің ойынын үнемі қарап, бақылап жүрем. Олардың қазіргі көрсетіп жатқан жетістіктерін жоғары бағалаймын. Бүгінге осы, аман сау болайық.